Банк қызметкері тұрғындардың атынан заңсыз несие рәсімдеген. Белгілі болғандай банк менеджері болып жұмыс істеген 31 жастағы күдікті азамат өзіне келген клиенттердің құжатын пайдаланып 70 мың теңге мен 1 миллион теңге арасында несие рәсімдеп отырған. Осылайша 47 адамды алдап, ақшаны өз пайдасына жұмсап келген. Келтірілген шығын көлемі 21 миллион теңгені құрап отыр. Қазығұрт аудандық полиция бөліміне бір топ аудан тұрғындары арызданып, өздерінің атынан несие рәсімделгенін жеткізген болатын. Аталған арыз бірден Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы, яғни алаяқтық бойынша тіркелді. Аталған ер азамат күдікті ретінде қамауға алынып, бүгінгі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.